Облыс әкімі Ерік Султанов Түмен облысы делегациясының өкілдерімен кездесті. Ресейдің көрші облыстармен тауар айналымы жыл өткен сайын көбеймесе кеміген емес. Екі ел арасындағы серіктестікке Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуы серпін бере түскенде, Түмендік делегацияның теріскейге сапары осының бір дәлелі болар. Көрші елдің кәсіпкерлерімен өткен кездесуді облыс әкімі Ерік Султанов ашты. В Казахстане достаточно благоприятный климат для инвестиций. Казахстан инвестиция құюға тартымды. Бізде сондай кәсіпкерлерді қолдауға мемлекет ерекше көңіл бөледі. Іскер азамат қалауы бойынша кез келген бизнесті дамытуға бағытталған тетікті пайдалана алады. Жалпы Түмен облысымен екі арада өнеркәсіп, кәсіпкерлік саласын дамытуға қызығушылық бар. Кездесу оған тағы бір қарқын қосары сөзсіз. Жиын барысында Түмендік делегация өкілдері өздеріндегі жетекші сала бойынша баяндап тілектерін білдірді. Шекаралас өңірде 2012 жылғы халық санағы бойынша 18 мыңдай қандасымыз тұрады екен. Екі елдің іскерлік достастығын нығайту мақсатында қазақ диаспорасының бастамасымен құрылған орталық кеңесінің төрағасы Есенғали Ибраев бүгін Түмендік тауар өндірушілердің көрмесін құрғылары келетінін жеткізді. Сегодня, да, мы предложили. Біздің ұйымымыздың құрылғанына көп болған жоқ. Бір жылдың көлемінде бір талай істің басын қайырдық. Түмендік кәсіпкерлердің тауарларын паштетін көрме ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Бұл іскер азаматтардың танысу үшін сапарға кететін уақытын үнемдер еді. Жоспарымызды ең алдымен осында, одан әрі Астанада жүзеге асырмақпыз. Өңір жетекшісі бұл идеяның екі жақ үшін маңызды екенін атап өтті. Кездесу барысында Түмендік делегация өкілдері солтүстік қазақстандықтардың аса қонақжайлықпен қарсы алғандарына ілтипат білдіріп, бұл іскерлік қарым-қатынас алдағы уақыт та жандана түсетінін жеткізді. Шалақын ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы облыс әкімінің төрағалығымен өткен актив отырысында қаралды. Ауданда бірқатар жұмыстар атқарылған, бірақ кейбір салалар бойынша шешілмеген мәселелер бар. Бүгінгі кеңесте халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту бойынша атқарылған жұмыс жоспарын жасауымыз керек. Әрине, басты мақсат ауданда түйінін таппай жүрген проблемаларды бірлесе қарастырып, шешімін табу, деді өңір басшысы. Осы орайда біршама істер де тындырылуда. Аудан әкімі Марат Умаровтың айтуынша, жалпы Шалақын ауданы бойынша соңғы 6 айда өндіріс көлемі 1 миллиард 500 миллион теңгені құраған. Жыл басынан бері 17 өндірістік орын ашылып, 24 жаңа жұмыс орны пайда болды. Осы уақытта 119 шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істеуде. Сондай-ақ 6 ай аралығында шағын және орта бизнеске 231 миллион теңге көлемінде несие берілді. Алдағы уақытта жоспарға сай жобалық сметалық құны 190 миллион теңгені құрайтын демалыс орнымен қатар балабақша 200 орынға шақталған дәмхана ашылмақшы. Осыған қарамастан ауданның ауыл шаруашылығы саласында ірі қара мал басын сатып алу жұмыстары тиісті деңгейде жүргізіліп жатқан жоқ. Мысалы, сыбаға бағдарламасы бойынша жыл басынан бері қара мал мүлде әкелінбеген. Еттің экспорттық потенциалын арттыру бағдарламасы аясында да жұмыстар сылбыр атқарылуда. Агроөнеркәсіп саласы басты бағыттардың бірі болғандықтан оны қолдау мақсатында мемлекет қазынасынан биыл 15 миллиард теңге бөлініпті. Ал ірі қара мал басын сатып алуға бөлінген субсидиялар жайлы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Серікбай Тұралинов толықтай құлағдар етті. Егер шаруашылық асыл тұқымды қара мал алса, оның әр басын мемлекет 258 мың теңге, оған қоса 104 мыңнан екінші жылға субсидиялайды. Егер әрі қара шетелден әкелінген болса, мал баса 235 мыңнан субсидияланады. Мемлекет агроөнеркәсіп саласын қолдауға әзір, тек шалақындықтар оны пайдалануға асығар емес. Бұдан өзге ауданда шұрық-тесік жолдар, жұмыс орындарының тапшылығы сынды мәселелер баршылық. Ең қиыны медицина мамандарының жетіспеушілігі. Мұнда дәрігерлердің келе бермейтіні үй мәселесі. Одан қалса жалақының аздығынан, дейді тұрғындар. В данное время ПМПК находится на территории школы-гимназии в неприспособленном помещении, которое не соответствует санитарным нормам. Мы знаем, что в ноябре месяце центральная районная больница будет освобождаться места. Пользуясь случаем, хочу попросить вас оказать содействие в аренде помещений, проведении ремонтных работ для работы ПМПК. Я думаю, вопрос правильный. Уместный вопрос. Сейчас действительно мы поликлинику ведем в кратчайшие сроки. Вы знаете, я уже проехал поликлинику, посмотрел, все меры принимаются, чтобы своевременно завершить. Поэтому я поручаю управлению здравоохранения и образования решить этот вопрос в установленном порядке. Жалпы аймақ жетекшісі барлық мәселелер алдағы уақытта түбегейлі шешімін табатынын айтты. Әсіресе жол мәселесіне тоқтаған Ерік Султанов, егер қазір жасап жатқан тәжірибелеріміз оң шешімін тауып жатса, алдағы 5 жылда жол мәселесін ұмытамыз, деді. Надо применять инновационные методы.
Жолдарды жөндеуде инновациялық әдістерді қолданбақшымыз, тәжірибе жүзінде қазір жүзеге асырудамыз. Егер қыстың суығына шыдаса, алдағы уақытта осы әдіс бойынша жұмыс істейміз. Жиынды қорытындылаған өңір басшысы аудан бойынша Ақбұлақ бағдарламасының орындалуын жандандыруды тапсырды. Аймақ басшысы Ерік Султанов жұмыс сапармен Тимирязев ауданына барды. Ең алдымен өңір жетекшісі Ерік Султанов КЭС жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. 2002 жылы құрылған кәсіпорында бүгіндері 90 адам еңбек етеді. Серіктестік оны өндірумен айналысады. Мұнда өз астығын теріскейлік агроқұрылымдар мен еліміздің өзге де аймақтарындағы шаруалар жеткізеді екен. Мұнда түріктің сапалы құрылғылары жұмыс істеп тұр. Қазір де кәсіпорын қондырғыларды жаңартып жатыр. Ол жұмыстар қазан айында аяқталады деп жоспарланған. Аймақ басшысы серіктестік жұмысына оң бағасын беріп, жуық арада аумақты абаттандыру шараларын қолға алуды тапсырды. Онымен қоса жаңа жұмыс орындарын ашып, қызметкерлердің еңбекақысын арттыру мәселелерін қарастыруды жүктеді. Кейін облыс әкімі Ерік Султанов Тимирязевдағы жалпы білім беретін қазақ мектеп-интернатына соқты. 400 орынға шақталған оқу ордасы заманауи спорт зал, мультимедиалық кабинет және бассейнмен жабдықталған. Мектеп жанында 30 орындық шағын орталық бар. Аймақ басшысы жалпы білім беретін Сәбит Мұқанов атындағы мектеп-гимназиясының да жұмысымен танысты. Қазір мұнда күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Өңір жетекшісі келесі атпасын бұрған аудандық орталық ауруханада да бүгінгі күні қалпына келтіру шаруалары қызған. Емдеу мекемесінде жедел медициналық қызмет көрсететін 7 автокөлік бар. Жыл соңына дейін олардың қатарын тағы бірнеше су жаңа темір тұлпармен толықтыру көзделуде. Ауруханада кадр мәселесі де біртіндеп шешімін табуда. Бүгіндері мұнда 8 дәрігер жетіспейді. Тимирязев ауданына жасаған жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ерік Султанов елді мекен тұрғындарымен де кездесу өткізді. Ең алдымен аудан әкімі Еркін Базархановтың есебі тыңдалды. Ағымдағы жылдың 6 айында атқарылған жұмыстар ауқымды, бірақ әлі тындырылмаған шаруалар да жетерлік. Ол айта-айта жауыр болған жол, сумен қамту мәселелері. Онымен қоса Тимирязев ауданында бүгіндері жемшөп даярлауына шар жүргізілуде. Тағайындалғанына 2 айдай уақыт өтті. Осы 2 айда аудандарды біраз аралап, өндірісті біраз проблемаларды көріп тұрмын. Соларды қалай шешеміз, қандай шараларды қолдану, оны қалай көздейміз деп соған қадір. Сіздермен кездесіп, ақылдасып, шешуіміз керек. Облыс әкімімен өткен кездесуге өз проблемаларын арқалап келген елді мекен тұрғындары аймақ басшысы Ерік Султановқа өз сауалдарын жолдай алды. Ақсуат, Белоградовка, Мичурина және Ленинский ауылдарына қатынайтын автобус жоқ. Жолдардың нашарлығынан осы бағытта қатынайтын қоғамдық көлік наурыз айынан жүруін тоқтатты. Сондықтан осы аралықтағы жол жөнделсе жақсы болар еді. Тамыз айына дейін бұл мәселе шешілу керек. Тұрғындар қатынай алатын болсын. Жолды қалыпқа келтіріп, бағытты қайтадан іске қосыңыздар. Бұйымтайын арқалап келгендер аудан орталығында жарықтың жоқтығында айтып өтті. Міне нағы осы сауалды мемлекеттік жекеменшік серіктестікті тарту арқылы шешуге болады. Осы әдісті әрбір аудан орталығы қолданалады. Ал ауылдарды жарықпен қамту мәселелері бойынша өтініштерді аудан әкімдері әкелсін, қарастырамыз. Кейін облыс әкімі жергілікті кәсіпкерлермен кездесу өткізді. Облыс әкімінің Ғабит Мүсірепов ауданына жасаған іссапары Пески орта мектебінен бастау алды. 2010 жылы қолданысқа берілген нысанда 250 оқушы білім алып жүр. Одан кейін Ерік Султанов Қызылжар шағын орталығына ат басын бұрды. Бүгінгі таңда аудан балалары балабақшамен 100% қамтылған. Дегенмен білім мекемелерінің тапшылығы сезіледі. Айталық Новоишимкада қазақ мектебін салу бұрыннан көзделген. Құрылыс 2015 жылы басталмақ. Әзірге жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Өңір басшысы Нұр Отан партиясының аудандық филиалында болып, 2008 жылы бой көтерген ғимаратпен де танысты. Келесі нысан Аквайл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ол 3 жыл бұрын бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында ашылған. Аудандағы құрылыстың даму қарқыны да өңір жетекшісінің назарынан тыс қалмады. Жыл басынан бұл салада 919 миллион теңге игерілген. Бұл 2013 жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 3,3 есеге көп. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасының аясында тұрғызылып жатқан үйлердің бірі мына 5 қабатты нысан. Ол 90 айында пайдалануға берілмек. Іссапардың екінші күні облыс әкімі аудан актив мен кездесті. Аудан әкімі Марат Тасмағанбетов 2014 жылдың 6 айындағы ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы баяндады.
Ауыл шаруашылығы саласының жалақысын жоғарылатуды міндеттеген болатынсыз. Біз осы тапсырманы іске асыру мақсатында 16 отырыс өткіздік. Нәтижесінде аталмыш сала мамандарының айлығы 30,7%-ға жоғарылап, орташа есеппен 61229 теңгені құрады. Дегенмен облыстың орташа жалақысынан 5,6%-ға аз. Ауданымызда орташа көрсеткіштен төмен айлық алатын шаруашылықтар да бар. Оларды отырысқа шақырып, жалақыны көбейту мәселесін қарастырамыз. 2014 жылы жергілікті бюджетке 832 миллион теңге құйылып, ол 102%-ға орындалды. Алайда бұл көрсеткішпен шектеліп қалуға болмайды. Аудандықтардың алдында қол жеткен табысты бекітіп, экономика мен әлеуметтік салаларды одан әрі дамыту міндеті тұр. Ерік Сұлтанов ауданда атқарылған жұмыстарға баға беріп, облыс көлеміндегі ауқымды шараларға тоқталды. Мы начали проект по производству зерноуборочных комбайнов. Егін оратын комбайн шығаратын зауыттың жобасын жасап жатырмыз. Оған қатысты барлық сұрақтар шешілді, жұмыс басталып та кетті. Зауыттың 49% акциясы Алпауыт мемлекеттік мекеме Самұрық-Қазына инвест акционерлік қоғамының еншісі. Келесі жылдың сәуір айында зауыт іске қосылып, солайда алғашқы комбайндар шығарылады деп жоспарлап отырмыз. Жылына қажеттілікке сай 300-400 комбайн шығару көзделген. Екінші қатысушы шетелдік Сампо компаниясы. Ол әлем бойынша ең үздік бес компанияның бірі. Кездесуге қатысқандар облыс әкімі Ерік Сұлтановқа қойғысы келген сауалдарын жолдады. Солардың бірі Ирина Овчаренко, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы, банктен несие ала алмай жүргендігіне шағымданды. Біз сүт өндірумен айналысамыз. Новоишим селосында сүт өндіретін ғимарат ашқым келеді. Бірнеше рет екінші деңгейлі банктерден көмек сұрап едім, нәтиже жоқ. Олар нысанның құнын төмендетіп жібереді. Одан біз пайда көре алмаймыз, сондықтан осы мәселенің шешілуі қиынға соғып отыр. 30 шілде мен барлық банк өкілдерімен жеке кәсіпкерлерді жинаймын. Осы сапарларда туындаған сұрақтарды жан-жақты қарастырамыз. Сізді де сол отырысқа қатысуға шақырамын. Мәселеңіз шешіледі деп ойлаймын. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы қарқынды түрде жүзеге асып келеді. Құрылыс, кәсіпкерлік, медицина, өндіріс саласы жыл санап дамуда. Дегенмен шешімін күтіп тұрған ауқымды мәселелер де жоқ емес. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов аудан басшылығына барлық сауалдар бойынша тиісті шараларды қолдануды жүктеді. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов Тайынша ауданында болды. Астана мен Петропавл қалаларын жалғайтын республикалық маңыздағы күре жолдың бойында 2016 жылы үш жарақат пункті пайда болады. Соның бірі Тайынша ауданына қарасты Келлеровка дәрігерлік амбулаториясында орналасады. Бірақ осы мақсатқа жергілікті бюджеттен әлі қаражат қарастырылмапты. Біріншіден, амбулаторияның екінші қабаты бос тұр. Біз онда 15 орынға шақталған онкология дертіне шалдыққандар үшін оңалту бөлімшесін ашсақ дейміз. Біз аудандық аурухананың жарақат пунктін қажетті құрылғылармен жабдықтады. Бекетте жұмыс істейтін арнайы дәрігерлеріміз даяр, бірақ жарақат пунктіне жергілікті жерден арнайы қаржы қарастырылмаған. Осы мәселені шешіп берсеңіз. Мекемеде жарақат пунктін ашуға болатына Ерік Сұлтанов кабинеттерді аралап көз жеткізді. Мұнда күндізгі стационар жағдайында жақын маңдағы 11 ауылдың 11200-ге тарта тұрғыны қаралады. Оларға 4 дәрігер мен 25 медбике қызмет көрсетеді. Ақ халаттылардың орташа айлық жалақысы 156 мың теңге. Жалпы өңір жетекшісі аудандағы медицинаның сапасына оң бағасын берді. Сіздердің мекемелеріңіз жалпы жақсы. Бірінші жарты жылдықта аудандарыңызда денсаулық бойынша көрсеткіш жақсы. Бала өлімі жоқ, туберкулез ауру 50%-ға азайыпты. Ерік Сұлтанов кейін 8 жыл бойы Тайынша қаласындағы 300 үйге жылу беріп келетін орталық жылу қазандығының қысқа әзірлігін байқады. Қондырғылар кеткен шығынды толығымен ақтап жатыр. Жылыту қазандығының қуаттылығы 20 киловатт. Тайынша қаласы іргесіндегі мына 46 жеке тұрғын үйдің құрылысы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша салынып жатыр. Баспана біраз уақыттан бері қолданысқа берілмей келеді. Өңір жетекшісін осы мәселе толғандырды. Бұл жерде жалпы саны 46 үй бар. Оның 10-ын көкшетаулық мердігер компания 2013 жылы тұрғындары игілігіне тапсырды. Ал қалған 36 баспана аудан қарамағына өтті. Бірақ неге екенін білмедік. Оған қатысты әзірге сот шешімі орындалмай жатыр. Ал мына 50 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы қолжетімді баспана бағдарламасы аясында жүріп жатыр. Нысан жыл аяғына дейін тапсырылуы тиіс. Құрылысшылар мұнда үш қабатын көтеріп тастаған. Мердігерлер еңбекке бар болғаны 38 адамды тартыпты. Өңір жетекшісі адамдардың санын еселеп жұмысқа қарқын қосу керек деді. Бұдан кейін облыс әкімі Ерік Сұлтанов аудан тұрғындарын жергілікті атқамінерлер мен кәсіпкерлерді жинап отырыс өткізді. Басқосуда ең алдымен бірінші жарты жылдықтағы Тайынша ауданда атқарылған жұмыстардың нәтижесі талқыланды. Расходная часть бюджета исполнена
Ауданымызда ауыл шаруашылығы бойынша бірінші жарты жылдықта ішкі жалпы өнім көлемі 6,2 миллиард теңгеге жетті. 33 бірлік ауыл шаруашылық техникасын сатып алдық. Бірінші жарты жылдықта ауыл шаруашылығына 1,8 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды. Мал шаруашылығын дамытуға 416 миллион теңге субсидия бағытталған. Бүгінде 60 шаруашылық асыл тұқымды ірі қара өсіруді қолға алды. Жалпы Тайынша ауданында 3000 басқа жуық сауын сиыр мен 118 бұқа бар. Бірақ бұл облыстың орта көрсеткішінен 4,8% аз. Сондықтан өңір жетекшісі аудан әкіміне ірі қараның басын көбейтіп, аудандағы ет экспорт әлеуетін арттыру қажеттігін ескертті. Ет 4,1%, шұжық 5,6%, май 42%, ірімшік 13,7%. Бұл көрсеткіштер өте төмен. Осы тұрғыда нашар жұмыс істеп жатырсыздар. Индустрияландыру картасы бойынша аудандағы бірде-бір кәсіпорын өз жобасын ұсынған жоқ. Бүгін маған үш кәсіпкер өз жобасы жайлы айтты. Демек, сіздердің араларыңызда осы істі іліп әкете алатын 10 шақты адам бар деген сөз. Тайынша ауданы сирек металдарға бай. Осы бағытты мықтап қолға алу керек. Аудан биыл 151 тонна етті экспортқа тапсыруы керек болатын. Оның тек 2% ғана орындалды. Шаруалар сыбаға бағдарламасына аз жүгініп жатыр. Осыған қарап сіздердің аудандарыңызда мемлекет бағдарламалары жайлы ақпаратты тарату сылбыр жүргізіліп жатыр деген ойға қалып отырмын. Кейін тұрғындар аймақ басшысына бұрыннан бері мазалап жүрген сауалдарын қойды. Тайынша қаласында бір қазақ мектебі бар. Оның өзі оқушыларға тар екен. Мектеп барлығынан бастау сынып оқушыларын өндірдірісі орта мектепті бос тәрбиелерінде оқуға мәжбүр. Келесі жылы бюджеттің қарастырғанда мына республиканың осылай шешу керек. Ұсыныс бізден үкіметке болады, сосын шешуге тырысамыз. Бұдан өзге өңір жетекшісі Ерік Сұлтановқа тағы үш сауал жолданды. Олар ауыл шаруашылығына, мәдениет және жастар мәселесіне қатысты болды. Аққайың ауданының 2014 жылдың 6 айындағы әлеуметтік экономикалық дамуы облыс әкімімен өткен кездесуде қаралды. Ерік Сұлтанов ат басын тіреген алғашқы нысан Аққайың ауданы Шағалалы ауылындағы мәдениет үйі. Екі қабатты ғимараттың жалпы көлемі 1350 шаршы метр. Акт залы 400 орынға шақталған. Нысанның іші сыртын жөндеу үшін кем дегенде 50 миллион теңге қажет. Облыс әкімі бұл мәселе оң шешімін табатынын айтты. Өңір басшысы ауыл шаруашылық тәжірибе станциясының мал сою пунктінде барды. Аққайың ауданының орталық ауруханасының 2013 жылы күрделі жөндеуден өткен жылу қазандығы да өңір жетекшісінің назарынан тыс қалмады. Қордаланған мәселелер облыс әкімінің қатысуымен өткен активте қаралды. Жиын барысында Аққайың ауданының әкімі Қайрат Қасенов 2014 жылдың бірінші жартыжылдығындағы әлеуметтік экономикалық даму жайынан есеп берді. Өнеркәсіп өндірісінің жалпы көлемі 668 миллион теңгені құрайды. Смирнов ауылында элеватор құрылысы аяқталды. Оның жылдық қуаттылығы 6000 тонна, сондай-ақ Байбидай элеваторының құрылысы басталды. Оның жылдық қуаттылығы 30000 тонна болмақ. Қиялы ауылында қуаттылығы 20000 тонна болатын элеватор диірмен кешенін салуды бастадық. Аймақ басшысы ауданда мемлекеттік жекеменшік әріптестікті нығайту керектігін қадап айтты. Сонымен қатар Ерік Сұлтанов кейбір саладағы жұмыстарға көңілі толмайтынын жеткізді. Мысалы, егіс алқаптарының саны биылғы жылы айтарлықтай кеміп қалған. Облыс әкімі Қайрат Қасеновке мәселенің себебін анықтап, тиісті шара қолдануды тапсырды. Вы единственный район, которым допущено снижение пассивных площадей. Аким должен рассмотреть его ответственность, доложить мне. Аққайың ауданы облыс орталығына жақын орналасқан. Осы мүмкіндікті пайдаланып, ауданның жағдайын жақсарту үшін бірігіп еңбек етіңіздер, деді жиын алысты қорытындылаған аймақ басшысы. Бұлақ ауылындағы алтын өндірісіне есілдіктерді тарту керек. Өндіріс толық қуатта қосылса, ауылдағы жұмыссыздық та азаймақ. Есіл ауданына барған сапарында облыс әкімі Ерік Сұлтанов осындай тапсырма жүктеді. Егін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. 2010 жылы құрылған кәсіпорын бүгіндері макарон өнімдерінің 12 түрін шығарады. Айта кету керек, серіктестік өз шикізатын өндірісте пайдаланатын теріскейдегі жалғыз кәсіпорын. Мұндағылар 7000 гектар алқапқа ырыс дәнін сіңіреді екен. Бүгіндері біз жылына 2700 тонна макарон өнімдерін шығарамыз. Тауарларымыз Орталық Азия, Ресей және ел аумағында кеңінен танымал. Келешекте автоматтандырылған желіні іске қосуды жоспарлаймыз. Серіктестік жұмысымен танысқан өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов кәсіпорын басшысына еңбеккерлердің жалақысын көбейтіп, аумақты абаттандыру шараларын қолға алуды тапсырды. Кейін облыс әкімі құрылысы жүргізіліп жатқан Явлинка ауылындағы 250 орынға шақталған емханада болды. Мұндағы шаруалар 2012 жылы басталыпты. Оның құрылысына 1 миллиард 400 миллион теңгеден астам қаржы бағытталған. Нысан ағымдағы жылдың тамыз айында тапсырылуы тиіс болатын. Алайда мердігер компания белгіленген уақытта жұмысты тындырмаған. Сондықтан аймақ басшысы Ерік
Султанов құрылысқа қарқын қосуды ескертті. Конституция күні салтанатты түрде емхананы ашып, мемлекеттік комиссия актісіне қол қою қажет. Қондырғыларды қойып, қызметкерлерді жұмыспен қамту керек. Бұдан соң өңір жетекшісі Есіл ауданындағы Заградовка елді мекеніндегі Прометей Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Кәсіпорын ауданда алғашқылардың бірі болып жылытуға арналған электроқондырғысын пайдалана бастаған. Қазандықтың қуаттылығы сағатына 180 киловатт. Ол егіс қалдықтарының арқасында жұмыс жасайды. Мы применяем льняную солому. Біз зығырды пайдаланамыз. Ол сабаның артықшылығы егіс алқабында шашылып қалмайды. Үлкен бумаға орап пешке саламыз. Күніне 200-300 килограмм жұмсалады. Барлығы автоматтандырылған, бір қызметкер оны іске қосады. Экологиялық таза. Оның үстіне біз қазір үлкен үнемділікті сезініп отырмыз. Келесі ретте өңір жетекшісі Ерік Султанов аудан активімен кездесіп, есілдіктердің әлеуметтік-экономикалық даму деңгейінен құлағдар болды. Әрине, атқарылған шаруа аз емес, бірақ алда әлі тындырылатын істер де жетерлік. Үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында аудан бойынша өткен 5 жылдықта тек бір жоба ғана индустрияландыру картасына енген. Қазір тағы біреуі дайындалуда. Ол Есіл ауданына қарасты Бұлақ ауылындағы алтын өндіретін кәсіпорын. Осы ретте аймақ басшысы бағалы металды өндіру ісі қолға алынса, онда жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылады. Работа идет, я сам уже был на прошлой неделе, и мы в ноябре месяце, ну, 1 декабря, скорее всего, мы... Мен өткен аптада өндіріс орнында болдым. Біз желтоқсан айына дейін өндірісті іске қосамыз. Биыл 244 килограмм алтын шығару жоспарланған. Келешекте өндіріс ауқымы ұлғаяды. Кәсіпорын кеңейеді, сол уақытта жұмыс орындары пайда болады. Сондықтан жақын маңдағы ауыл тұрғындарын еңбекке тарту керек. Сол мәселе ерекше қадағалауда болсын. Мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығын дамытуға көп көңіл бөлінуде. Десе де ауылдағы ағайын оларды пайдалануға құлықсыз. Сондықтан болар ауданда бұл салада да ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктер жоқ. В текущем году надо создать племя репродукторы на 400 голов. Ағымдағы жылы асыл тұқымды 400 зыра қараға арналған репродуктор құрылуы керек болатын. Бұл жұмыстар әлі атқарылған жоқ. Аудан басшысы бұл істі қолға алатынын айтты. Шаруа оңға басса жаңа жұмыс орындары ашылады. Ол дегеніміз көптеген солтүстік қазақстандықтар табыспен қамтылады. Сондықтан халықтың жағдайын қарастыру керек. Қылышын сүйретіп қыс келе жатыр. Облыс әкімі әр күнді бос жібермей мал азығын даярлауды тапсырды. Алпыс алтыда 37 әскери бөлімнің қатары жас сарбаздармен толықты. Бүгін еліміздің 4 аймағы – оңтүстік Қазақстан, Қарағанды, Атырау және Алматы облыстарынан отан алдындағы борышын өтеймін деп келген 180 сарбаз салтанатты түрде ант қабылдады. Жеңіс саябағында өткен шарада жауынгерлерді өңір жетекшісі Ерік Султанов құттықтап, жастардың әскери борышты адал атқарып шығатындығына сенім білдірді. Бүгін сіздер Қазақстан халқына, Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне адал қызмет етуге ант бердіңіздер. Бұл әскери өмірдегі ерекше оқиға, үлкен жауапкершілік. Қазақстан Республикасына қызмет ету жолында сіздер де артылған үмітті ақтап, әскери борышты адал атқарады деп сенімдемін. Міне әрбір сарбаз тағатсыздана күткен маңызды сәт ант қабылдау уақыты да жетті. Қаз-қатар тігілген жауынгерлер бір-бірлеп ортаға шығып, туған жеріне, отанына адал қызмет етуге ант етті. Өзіме жүктелген міндеттерді, әскери жарғыларды және командирлер мен бастықтардың бұйрықтарын сөзсіз орындауға, әскери міндеттің қиыншылықтары мен ауыртпалықтарына табандылықпен төтеп беруге ант етемін. Сайдың тасында іріктелген сарбаздар бір жыл бойы туған туыстарынан жырақта жүріп өздерінің азаматтық борышын атқарады. Осыған дейін бір ай жауынгерлік даярлықтан өткен жас сардарлар бүгіндері әскери өмірдің шамалы болса да суық ыстығын көріп үлгерген. Бір ай бойы осы күнде армандап өттім деп айтсам да болады. Өте қуаныштымын. Енді бір жылда уақыт тез өтеді деп сенімдемін. Негізі әскерде борышымды атап қоймай, мен ары қарай жалғастырғым келеді. Бүгін ант қабылдап, әскери борышымды өтеуге дайынмын. Ел қорғаны болам деп құлшынып келген ұлдары үйге аман есен оралса екен деген үмітті жандарына тірек етіп келген атана туған туыста осынау маңыздығыны осында жүр. Отан алдында өзінің борышын атқарып, өзінің қызметін істеп белгілі азамат болып шығуына тілектеспін. Мен енді нау осы 3-ші взводтағы ұлым Сайлаубаев Досболға келіп отырым. Көңіл күйім жақсы, ұлым аман есен отандық борышын өтеп келеді деп ойлаймын, жақсы азамат болып. Енді толқып тұрым, аман есен елге оралсын. Жалпы жыл басынан бері 66-да 37 әскери бөлімінің қатарын 400-ге жуық сарбаз толықтырған.
Отан соғысының ардагері жерлесіміз Сапар Дүйсеновті 90 жасқа келген мерейтойымен облыс әкімі құттықтады. Майдан даласынан оралғаннан кейін жерлесіміз облыс прокуратурасында ұзақ жылдар еңбек етті. Мерейтой иесін құттықтауға үзеңгілес достары, туыстары мен әріптестері жиналды. Сапар Дүйсенұлы жастай отан үшін күреске қатысқан ардагер. Прокуратура саласында ұзақ жыл адал еңбек етті. Қай кезде болмасын облыстық қоғамдық өміріне белсенді қатысты. Кейін өңір жетекшісі мерейтой иесінің иығына шапан жапты. Сапар Дүйсеновтің заң саласындағы еңбек өтілі 34 жылды құрайды. Еліне елеулі, халқына қалаулы азаматтың еңбек еленіп, ол бүгінде мінсіз қызметі үшін бірінші, екінші, үшінші дәрежелі медальдармен марапатталды. Это как от трех поколений, от ихнего, от нашего и нового. Жастық шағында сұрапыл соғысты, тың игеру жолдарын және кеңес заманының құлдырау кездерін басынан өткізген көнекөз қарияның зейнет жасынан шыққанына биыл 27 жыл толған екен. Халық қарты бар ел, қазыналы ел деп бекер айтпаса керек. Облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ескендір Елеусізов осы қағиданы үнемі жадымызда сақтауымыз керек деді. Үлкен қызметтер атқарып, халқыңызға, еліңізге үлкен қызметтер сіңірдіңіз. Сол үлкен жігердің, ақылдың арқасында еліңізге, халқыңызға, жүрген жеріңізге, жүрген қызмет істеген ортаңызда сыйлысыз. Біздің ортамызда жүруіңіз біз үшін үлкен бақыт деп есептеймін. Сапар Дүйсеновтің үлкен ұлы әкесінің ғимаратты ғұмырын өшпесте кейінгі ұрпақтың жадында қалдыру үшін 90 жылдығына орай 500 данамен әкесіне арнап кітап шығарыпты. Оның авторы Егемен Қазақстан газетінің шолушысы Жақсыбай Самрат. Ақсақалдың өмірі туралы мен ғибратты ғұмыр деген кітап жазып шықтым. Шынында бұл ақсақалдың өмірі ғибрат жастарға, жастарға емес, мынау үлкен кісілерге, ақсақалдарға да ғибрат. Күні ол кісі сондай адамгершіліктің биік қырынан ешқашан таймай, өзінің өмірін үлгі еткен жан.